Қайырлы ақшамлар, бүгін Қырым ышғалынан 769 күні кетмекте. Эфирде заман соңғы yüz берген хаберлерінен таныш етмеге азырмыз. Ахмеджетте кенеде инсанларының күтлеви апске алынуы ве тешкіровлері. Саба саат 9-дан башлап Ахмеджет базарларында славян көрінішінде олмаған инсанларны яқалағанлар. Бұл ақта адвокат Жан Запрута білдірді. О Facebook сайфесінде бұны таздықлаған видеоны да ерлештірді. Оның сөздеріне көре яқаланғанларны экстремизмнен күрешув мерkezіне алып кеткенлер. Кеченлері есе 35 қырым татарыны Багдад қавиханесінде яқаладылар. Пармақ ізлері ве ДНК-ға түфірік алып, гежесі епсіні азат еттілер. Туневын есеп те фурунында тентөвлер кечірділер, анда Өзбекистан гражданларыны тешкіргенлер. 26 февраль іші бойынша қабатланғанларға қаршы қанунсыз шығарылған қарар лягу етілді, ләкин қадылар дигер қанунсыз қарар қабыл еткенлер. Бұл ақта Ақтем Чайгозның адвокаты Николай Полозов білдірді. Ақтем Чайгоз Али Асанов ве Мустафа Дегерменжіні кенеде махкеме салонына кетірмеділер. Оларны видеоконференция бастасынен СИЗОдан желпеттілер. Махкеме салонына сой сопларыны қоймадылар, тек адвокатлар ве жемат қорчалайжылары кіріп олды. Белі кевелсі қады ретхо қабатланғанлар ве адвокатларны махкемеге давет етместен апсте тұтуыны девам еттірген еді. Суду удалось рассмотреть по существу это дело. Проходило оно, опять-таки, с отсутствием непосредственно в зале суда Чайгоза, Асанова и Дегерменджи, они были по видео. Я думаю, что это, скорее всего, ответ российской власти здесь, в Крыму, на выступление Чайгоза на суде, которое было 11 числа, достаточно яркое. И, на мой взгляд, вот таким образом, такие мелкие козни, какой-то так. Тут должен был признать нахождение под стражей в эти дни, по крайней мере, с 9 по 11 марта незаконными. Суд обязан был как минимум назначить компенсацию за нахождение под стражей без судебного надлежащего решения, без процедуры. И тогда юридический конфликт был бы исчерпан. Суд вел себя достаточно жестко, выносил замечания участникам процесса, зачастую необоснованные, но итог получился закономерным. Суд не смог согласиться с тем, что постановление судьи Редько является законным и отменил его в этой части, но также суд принял решение продлить задним числом меру пресечения за вот эти дни, которые продлевала судья Редько с 9 по 11 марта в отношении Чайгоза, Асанова и Дегерменджи срок содержания под стражей. Задним числом также нельзя выносить, равно как и судья Редько выносила без судебного заседания. То есть, по сути, суд пошел на такое двойственное решение, потому что признать постановление судьи Редько они уже не могли, но и признать то, что Чайгоз, Асанов и Дегерменджи находились под стражей незаконно, они тоже не могли. Мы будем продолжать дальше работу по обжалованию допущенных нарушений, в том числе и по привлечению судьи Редько к уголовной ответственности за подобные решения, прежде всего для того, чтобы другим судьям все-таки был урок, что подобные действия совершать нельзя. Қырымда 22 инсан ғайып болғаны кебі танылы. Эксериеті Қырым татарлар. Бұл ақта четел журналистлері үшін өткерілген матбуат конференция девамында Қырым татар халық лидері Мустафа Джемилев білдірді. Оның сөздеріне көре ғайып болғанларының сайысы да чоқыла білі, ләкин эпсі белі дегіл. Мустафа Джемилев естесна етмей меджлис ясақ етілсе, Қырым татарларға қаршы репрессиялар арта біле. Традиционная у них форма – это давить, сажать, старые традиционные советские формы. Свое вооруженное подразделение, батальон. Но основная задача этого батальона, конечно, не будет вооруженное освобождение Крыма. Слишком для этого у нас возможности ограничены. Не исключается, что если там начнутся какие-то кровавые вещи, чистки этнические, то этот батальон, видимо, будет приходить на помощь своим соотечественникам, чего бы это им ни стоило. Поэтому многие они называют себя батальоном смертников.
Қырымда өткерілген референдумның фаал иштиракчысы Олег Паньковқа 1 ел апс жазасын белгіледілер. Қарарыны кеченлері Киевның Святошин район махкемесі қабыл етті. Бүгін өсе о күч алды. Оны кечкен сене октябрь айында Қырымның меморий сыңырында Қырым блокада иштиракчылары СБУнен бераберлікті яқаладылар. Паньков ескі Қырымдаки сайлав комиссия рейесі олған еді. Комиссию, конечно, Чулева. Да, сам расскажите. В Старом Крыму. Председатель комиссии в марте 2014 года. Право соблюдения законности, оно присутствует при любых властях. Він мені представився щойно як одним з співорганізаторів і головою комісії в одному з невеликих міст Криму, більш детально скажу пізніше, по проведенню референдуму щодо приєднання його до Російської Федерації, незаконного референдуму. От людина то визнає і сама не приховує цього. Қырым парламентінің сабық депутаты Василий Ганыш іші бойынша шатны діңледілер. Бұл журналист Александр Янковский. О Василий Ганыш Қырым ишғал етілген сон парламент топлашуларында иштирак еткенini таздықлады. Беллеке Ганышны девлет хайнлігінде қабатлайлар. Оны кечкен сене яқаладылар, аман 9 ай СИЗОда булынды, сағлығы зайыфлашқаны себебінден оны эв апсіне чықардылар. Тafsilatlыca Эльвина Сейтбулаева біле. Черноморская телерадиокомпаниясының баш муарриги Александр Янковский махкемеде шатлық етті. Айны Черноморская махкемеге видео малюматларына тақдим етті. Видео 2014 сенесі Қырымда Русияны ясасы қабыл етілген заманда Ганышның Қырым парламентінің сессиясында иштирак етмесіні таздықлай. Янковский трибунаға яқынлашқанда адвокат Ганыш ona қаршылық білдірді. На моє глибоке переконання, свідок Янковський є людиною, яка знаходиться під впливом. Під впливом конкретно працівників прокуратури Автономної Республіки Крим. Тому що він вже 2 рази допитувався. Жодного тиску з боку органів прокуратури на мене не вчиняється. Александр Янковский'nin айтқанына көре Черноморская телерадиокомпаниясының журналистері сессия салонында болынайды. Айны Ганышты олған бұны видео тастықлай. Чи робили журналісти Чорноморської телерадіокомпанії репортаж з місця подій? Так, робили. Я дивився багато матеріалів. Були відеосюжети російських телеканалів, оскільки там, звісно, було, вони могли туди вільно заходити. Це були телеканали там ОРТ, здається, НТВ і так далі. Це були кримські телеканали, ДТРК Крим, який тепер називається Перший Кримський. Це був кримський ще один телеканал АТР, який зараз знаходиться тут в Києві і продовжує свою роботу. Звісно, він відрізняється, і зйомки відрізняються від наших зйомок, але я бачу там ті самі обличчя, приблизно, да, там ті самі люди знаходяться у сесійній залі Автономної Республіки, Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Прокуратура Украина хавсызы хызметінен де сұрап кечірмеге талап етті. Айны хавсызы хызметінің хадимлері Ганышны Қырым сынырында яқладылар. Чүнки Ганышның айтқанына көре яқалыну вақтында оның ақлары бозылған екен. У судовому засіданні він скаржився на порушення при затриманні, його доставлення до слідчого судді, порушення процесуальних строків. Тому вважаю, що ми маємо з'ясувати всі ці обставини. Окремі епізоди, які не мають жодного відношення до обвинувачення Ганишного Васильовича. Ми вважаємо, що такими діями сторона обвинувачення затримує розгляд справи. Заслухавши думки учасників судового засідання, проводить судді на місці, ухвалила клопотання свідків задовільнити, а також Прокурорлар махкемеге Ганышның сақлық вазиетіні тастықлаған екімлеріні дедавет еттілер. Ама қадылар шекаетіні лағу етті. Невбетеге топлашув апрелінің 13-де өткірелечек. Махкемеге Украина хавсызы қызметінің хадимлеріні давет еттілер. Эльвина Сейтбулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Савченко бүгін құра ачылық башлады. Бұл ақта оның адвокаты Марк Фейген білдірді. Ачылықны махкеме оның қабатлы танығаны үшін илян етті. Савченко яқылаған сонда бір қач кере ачылық башлаған еді, ләкин адвокатлар ве жемачылық ялварған сон тоқтатты. Беліке Ростов елетінің Донец шер махкемесі Украина учудесіна 22 ел апс жазасыны белгіледі. Оны ато кечірілген зонасында 2 рус журналистінің олымынде ве қанунсыз Украина-Русия сыңырына кечуінде қабатлайлар. Ләкин адвокатлар топлаған делилерге көре, журналистлер өлген вақыт Савченко
ДНР женкеверлерінің қолында еді. Айны олар оны Русия территориясына алып шыққанлар. Қарар күш алғанына қадар о аштан вазгечіп тек су іші еді. Шымды есе атты судан вазгечті. Русия түрмесінде болынған Евромайдан активисті Александр Костенкоға милли менсуплігі еле басқалар япалар. Бұл ақта адвокат Дмитрий Сотников білдірді. Костенкоға Рус махкемесі 4 ел апс жазасына белгіледі. Оны санки Киевдегі майданда 2014 сенесі Беркут хадимыны таш атқанында қабатладылар. О Русияның Киркс вилаятының колониясында жаза чеки. Это колония для бывших сотрудников правоохранительных органов. У нас Александр до революции достоинства был участковым в Крыму. Вот. Условия там, общее, в принципе, общий режим. Это не такие жесткие условия, как говорится, где можно как-то злоупотреблять. Вот. Но несмотря на это, он говорит, что к украинцам, которые там с ним находятся, к нему есть определенные притеснения по национальному признаку. Вот. Большинство ребят, которые с ним сидят, они по национальности чеченцы, в силу специфики данной зоны, что это зона для бывших сотрудников. Вот. Поэтому, конечно, ему там сложно. Крым ве Донбасста инсан ақларының бұзылуына бағышланған Марузаны Европа парламентінде тақдим еттілер. Маруза үстінде оқу қорчайлайжылар Украин миссиясы ве Европа шура депутатлары чалышты. Весиқаны Украина шарқында олған рус арбейлерінің жинайетлері деп адландырдылар. Екінші весиқаны Кремльнің 28 мабусы кебі. Оңа Русия ве Қырымда сияси себеплер иле яқаланып жезаланған Украина ватандашлар ақында икәй етілі. Европа шурасындан Марузаны Гаагада ерлешкен Халқара жинайы махкемеге бережеклер. Украинаны Евровидение 2016 ярышында тақдим етежек Джамала Қырым ишғалінден сон евіне бармаған. Бұл ақтау шетел журналистлерінен өткерілген матбуат конференциясы девамында сеслендірді. Джамала білдіргеніне көре ишғалжы акимиетіне ишанчы жоқ ве өз тақдирына сынамаға істемей. Сьогодні дійсно я вперше мала змогу розмовляти зі своїм дідусем, якому зараз вже 88 років, і до якого я, на жаль, не можу поїхати, а він дуже хворий, і навіть 2 дні тому він сказав моєму батькові, що він готувався, що він збирається вмирати. І тому я дійсно переживаю за це, і я дуже хочу, щоб він дожив до того дня, коли я буду співати цю пісню в Стокгольмі. Қырымда ишғалжы акиметі Симсити Транс шіркетінің қапатмаға есті. Бұл ақта Ахмеджетінің ишғалжы акиметінің мемориет елбашысы Геннадий Бахарев білдірді. Оның сөздеріне көре нақлие шіркетінен олған алнашманы махкеме қарарынен ләғу етмеге естейлер. Шіркет бинасында чоқкерелер, тешкіреулер кечірділер атта селялы инсанларнен. Себебі самки Симсити Транс Қырым блокада штабының елбашысы Ленур Ислямовқа айет ве келерлері санки блокадаға қоланылы. Ислямов білдіргеніне көре шіркет оңадегел бабасына айет. Бұне берабер ишғалжы акимет цифрлерге шыққан автобусларының алынен мемнун дегел. Ленур Ислямовның сөздеріне көре Симсити Транс Ахмеджетінің ве атта Қырымның ең гүзел шіркетлерінден біріндір. Ислямов емен бұл төпеден келген эмирдір, чүнки шіркетте есасен Қырым татарлар чалышмақта. 15 жыл девамында Бақшсарай районының Долина койының ижади коллективлері чалышып оламайлар. Медени Ев Виранула бина 50 сенелері құрылған еді. Бұл медениет евінің санасында Совет эстрадасынан белі йылдызлары иштирак еткен еді. Хадимлер қой шура бинасына көчмеге мечбур олдылар. Ижади тақымларының киімлері та Совет замаларынан қалды. Ерлі акиметінің білдіргеніне көре бина район балансына кечірілді. Анда есе бинаның тамирленмесіне пара yok olғанын білдірелер. Костюмы мы храним еще с тех далеких советских времен, когда нас колхоз обеспечивал. Но сейчас мы живем благодаря родителям, как, наверное, и все творческие коллективы у нас в Крыму. Ну вот, нам есть с чем работать, в чем показывать себя. У нас нет сцены. Для наших замечательных детей у нас нет сцены. Это наша самая большая беда. Но для того, чтобы нам попасть в эти программы, естественно, надо проектно-сметная документация с положительной экспертизой. В настоящее время у нас пока на это средств не хватает.
Изначально средства на проектно-сметной документации и на экспертизу заложены не были. Но у нас есть средства свободного остатка, которые нам пока не разрешают тратить. Там из них 8 миллионов именно вот на эти проектно-сметные документации и на экспертизу, как бы они есть, если нам будет разрешено тратить свободный остаток. Бүгін Филимингте Украина ве Европа бірлігі арасында ассоциациясының имзаланмасы бойынша референдум кечірілі. Сайлауларда сіз қаршы яда қол тұтасына суалер қойылған. Референдум қабыл етілмесі үшін сайлауларда Голландияның учте бір қысымы рей бермек керектір. Референдум межбуриетінен кечірілмей. Европа комиссиясының президенті Жан-Клод Юнкерінің фікіріне көре, референдумны менфи нәтижесі Русия үшін файдалы olur. Угода про асоціацію передбачає, що Україна дотримується європейських стандартів і поважає європейські цінності. Мова йде не про вступ Києва до Євросоюзу вже завтра. Ні. Це наша реакція на бажання сотень тисяч українців, які 2 роки тому вийшли на Майдан і заявили: ми хочемо бути в Європі, хочемо, щоб наша держава була вільною від корупції, щоб у нас панувало верховенство права, щоб Україна мала європейську перспективу. А суть полягає в тому, що угода про асоціацію з Україною допоможе нідерландським фірмам, компаніям, інвесторам. Адже мова йде про торгівлю з ринком країни, яка має 45 мільйонів населення. І я думаю, що для Нідерландів, які є одним із чемпіонів вільної торгівлі, буде дуже важливо покращити відносини з Україною, що може статися, якщо угода про асоціацію набере чинності. Қырым ве Донбастан вақтынша көчкенлер адлиеджи ярдымға мұқтажылар. Бұл вақта активистлер ве акимиет векеллері тешкіл еткен төгерек масады еваманда сеслендірілді. Активистлер білдіргеніне көре эксериеті ичтимайы қоров қадемлері қачақларда девлетінің парасыны қанунсыз алмаға істеген шақысларыны көрелер. Девлет ве қачақлар арасында олған проблемаларыны адлиеджісіз чезмек қайындыр. Украина адлиеджілік назірлігі шымдылік чалышқан қанунға денішмелер теклиф еті. Оларға көре вақтынша көчкенлер бедава ярдым ала білежеклер. Активистер бойле денішмелерге қол тұттылар. С одной стороны должны менять законы, а с другой стороны должны интерпретировать законы в пользу вынужденно перемещенных лиц, потому что там были разные варианты интерпретации. С одной стороны можно, с другой стороны нельзя. Но пока мы поменяем законодательство, мы должны обязательно інтерпретувати закони в пользу них. Через те, що у нас немає державної стратегії щодо окупованих та непідконтрольних територій, у нас немає державної стратегії щодо внутрішньопереміщених осіб та громадян, які проживають на непідконтрольних та окупованих територіях. Через те у нас кожне міністерство по-своєму намагається вирішувати цю проблему. І це стосується не тільки центральних органів влади, це стосується і Верховної Ради України, тому що серед депутатів теж немає єдиної думки, що робити з цими територіями, як їх повертати, як їх реінтегрувати, що робити з цими людьми, чи їх захищати, чи захищати їх майнові права, чи захищати їх соціальні права, чи навпаки звинувачувати їх у тому, що відбувається зараз на сході України. В Україні відсутній єдиний координаційний або координуючий орган, який би забезпечував єдину комплексну скоординовану політику щодо внутрішньо переміщених осіб, який охопив би і питання emergency response, тобто оперативного реагування на проблеми, і питання безпеки, і питання соціального захисту. І Україна так чи інакше має розуміти, що вона має підійти до вирішення питань земельних, житлових або прав на землю, житло і майно осіб, якщо це майно було втрачено або знешкоджено. Киевде вақтынша көчкен қадынларының яшайша қында радужный замки нумайыш форумыны тақдим еттілер. Анда 2 ел девамында Луганск, Донецк вилетінден ве Қырымдан көчкен инсанлар ақында икәйе етілі. Нумайышны Қырым евінде көстерділер. Көстеровны Крымсос ве театр для диалога бірлешмесі азырлады. Сегодня мы все здесь для того, чтобы посмотреть форум-спектакль, который называется «Радужные замки», об историях женщин, которые приехали в Киев в течение последних 2 лет. Ну, главная героиня — это основной персонаж, да, которого угнетают со всех сторон. Почему? Потому что помимо того, что она с ребенком, да, она еще и переселенка.
То есть это вдвойне давление идет от социума, невосприятие как переселенцев, да, так и маленьких детей, вот, особенно в соцслужбах, потому что я сама мама, как видите, и на самом деле в моей жизни это тоже было, то есть играется по моей жизни. Анаясада кефалет етілген ақларыныз бозуламы? Более Свалнин Москва сакинлеріне Радио Свобода мұхберлері мұражат етті. Эксереті қайдеткенне көре ақлары бар ве аз дегел, ләкин олар бозула. Да много вообще нарушается. Ну, по крайней мере, та самая 31-я статья, по поводу которой Лимонов у нас постоянно выходит. По поводу свободы слова у нас ее нету, я считаю. Ну, тут как бы 50 на 50. То есть виноваты и мы, что мы не требуем этого более ярко. И с другой стороны, конечно, виновато начальство, которое плюет на нас. Прям что-то одно выделить сложно, на самом деле. В России практически, я бы сказала, ничего не соблюдается. Все, что направлено на благо человека. Потому что правительство думает именно в своих политических целях всегда. А нас, о людях, к сожалению, в последнюю очередь все. Возможно, на свободу вероисповедания. У меня существует целый ряд прав, которые, на мой взгляд, нарушаются. Свобода слова, например, как известно, часть митингов разгоняется и так далее. Свобода вероизъявления, насколько мне известно, порой тоже существует ущемление, по крайней мере, я об этом много читал. Bu noktada yayınımızı yekunlayımız. Sizlerge iyi akşamlar tileyim. Daima atırılı olunuz. Görüşkence.